Ассаламу алейкум, құрметті миллионерлер, сіздерім біргеменізде. Құрмет, бүгін біз Binance Launchpool-ға Пашагова қалай қатысу керектігін сізге Пашагова көрсетіп шығатын боламын. Сол себепті видеоны үзбей қараймыз, лайк, подпискамызды басаймыз, ал біз бастаймыз. Достар, видеоны бастамай тұрып, сізге қысқаша ескерте салайын. Осы видеоның астында бізде описанияда тайм-код бар, керекті жеріңізді таймкод арқылы тауып алсаңыздар болады. Сонымен достар, бүгін біз Binance биржасында Launchpool-ға қатысатын боламыз. Сіздерге қазір барлығын Пашагова көрсетін боламын. Егер сіздерде Binance биржасында аккаунт болмаса, төмендегі сілтеме арқылы өтіп, осы Binance биржасына регистрация және верификация жасайсыздар. Бұл обязательный процесс. Онымен қоса достар, Binance биржасына ақша қалай толтырамын десеңіздер, бізде купить криптовалюта бөлімі бар. Осы жерден дебетовый карта, MasterCard, Visa арқылы немесе P2P арқылы толтырсаңыздар болады. P2P арқылы видео мен толыққанды жазған болатынмын. Төменде сілтемесін қоямын осы видеоға. Осы видеоға өтіп арқылы сіздер менің P2P жайлы толыққанды видеоны қарап шыға аласыздар. Толыққанды ақша толтыру және ақша шығару. Binance биржасында аккаунтымыз бар. Ақша толтырылған. Ақша толтырған кезде бізде спотовый кошелекте, міне осы спотовый кошелегімізде BNB немесе BUSD болу керек. Бұл тоже обязательный процесс. Енді біз оның барлығын өттік деп ойлайық. Оның барлығын өттік. Binance биржасында бізде аккаунт бар. Енді біз Launchpool-ға қалай қатысамыз? Binance биржасына кіргеннен кейін біз сол жақ жоғарыда осы төрт бұрыштың үстіне мишкасын қоямыз. Бізге меню шығады. Осы менюдің арасынан біз Launchpad деген бөлімге кіреміз, үстінен басамыз. Міне бізде осы страница ашылды. Бұл страница платформа Binance для запуска токенов. То есть жаңа токендер шыққан кезде через осы платформа арқылы шығатын болады болашақта. Бұл жерде Launchpad бар және Launchpool бар. Біз бірақ Launchpool-ға қазір қатысамыз. Алдағы уақытта болатын Launchpad-тарға қатысам десеңіздер, менің Telegram арнамда бақылап отырсаңыздар болады. Мен бұл жайлы тоже ақпарат берген болатын. Пашагова қалай қатысу керек жайлы. Немесе алдағы уақытта Launchpad жайлы бөлек тағы да видео түсіретін боламын. Осы Launchpool дегенің мағынасы фарминг дегенді білдіреді. Біз өзіміздің BNB немесе BUSD токенімізді фармингке жіберу арқылы DAR токен алатын боламыз. Міне сәл төмен түсеңіздер, бізде фарминг етілу уақыты жазылып тұр. Осы уақытқа дейін біз DAR токенді фарминг ете аламыз. Осы уақыт біткеннен кейін уже фарминг аяқталады. Енді қараңыздар, біз қалай стейкинге жібереміз. Ол үшін сіздерде спотовый кошелекте BNB немесе BUSD болу керек. Менде уже BNB лақтырып қойғанымын, сол себепті сіздерге BUSD арқылы пример көрсетемін. Осы кнопканы басамыз. Бізде осы парақшаға аударады. Осы парақшадан біз сәл төмен түсеміз. Мына жерде бізде доступно деген жазылып тұр. Доступно, бізде спотовый кошелекте осындай BUSD бар. Осы кнопканы басамыз. Осы жерде біз барлық токенді стейкинге жіберетін боламыз. Сол себепті мен сев басамын. Одан кейін стейкті басамын. Міне мен өзімнің BUSD токенімді стейкингке жібердім. Енді болашақта бізге осы стейкинг бойынша мынау жерде DAR токен түсетін болады. Осы DAR токенді сіздер кез келген уақытта шығарып алсаңыздар болады. Ол DAR токен түсіп бастаған кезде сіздерге мынау жерде сары кнопка ашылады. Осы кнопка ашылған кезде сіздер кез келген уақытта өздеріңіздің спотовый кошелекке шығарып аласыздар. Онымен қоса бұл DAR токен 2 күннен кейін бізге Binance биржасында листингке шығады. Сол себепті бұл токенді көбірек стейк жасасаңыздар, листингке шыққан кезде жақсы бағамен сатып жүруге болады. Онымен қоса өзіміздің стейкингке жіберген BUSD-мізді выкуп жасасақ болады. Бұны кез келген уақытта басуға болады. Мысалы мен қазір выкуп басамын, тоже все басамын, енді осыны басамын. Сол кезде менің стейкингке жіберген BUSD токендерім қайтып менің спотовый кошелегіме түседі. Міне бар жоғы осындай достар. Егер сіздерде қосымша сұрақ туындап жатса, комментарийға жазып сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Онымен қоса осы видеоның астында лайк көп болатын болса, мен алдағы уақытта Launchpad жайлы видео түсіретін боламын. Ең бастысы сіздердің лайктарыңыз керек, комментарийға жазуларыңыз керек және поделиться кнопкасымен достарыңызға WhatsApp-пен, Telegram-мен және басқа да интернет желісімен таратсаңыздар жақсы болатын еді достар. Бар жоғы осындай, қосымша сұрақтарыңыз болса жазыңыздар, барлықтарыңызға жауап беретін боламын. Сіздермен болғанмен Зе Құлымбет, келесі жүздескенше сау сәлеметте болайық. Чики-чики-пау!